Президент іс басқармасы медициналық орталығының дәрігерлері Семейге барып, үш күн бойы күрделі операция жасап, науқастарға кеңес берді. Кардиолог, нейрохирург секілді 30-ға жуық кәсіби маман қабылдау жүргізді. Жалпы орталық мамандары 13 аймақты аралады. 200-ден астам күрделі операция жасады. Өңірлердегі дәрігерлер үшін 300-ге жуық дәріс өткізді. Ишемиялық аурумен ауырған науқастардың жаңағы аластау фракциясы, жаңағы сократительный функциясы төмендеп кеткен кезде, жаңағы кенеттен, жүректен өліп кету себептері, рисктары көбейет. Сол рискті азайту үшін, сондай рискті жою үшін жасалынатын операция. Дәрігерлер кеп мастерлік сағаттарын жүргізіп жатыр. Бүгінде бізге көптеген операциялар және көптеген консультациялар бар. Бұл мастерлік сағатын жүргізу біздің жас дәрігерлерге, біздің өзімізге үлкен тәжірибесі зор.